емделмекші болады. Сол кезде әйелінің қатты қиналғанын көріп, күрсінбес жатты өлеңін жазған екен. Болашаққа үлкен үміт артқан ақынның ұрпақ санасында қалатын мол мұрасы, ұрпақ санасында мәңгіге сақталар сөзсіз. Өзін поэзияның сыңарына балаған ақын биыл көзі тірі болса 90 жасқа толатын еді. Ұланымын Қарасаз деп аталатын ауылдың. Туған жылын? 1931 құрдасымын Шәмілден. Жынысың кім? Еркекпін ғой, еркекпін, және де тәуірмін. Партияда барсың ба? Жоқпын, бірақ коммунистік көзқараспен қараймын. Шыққан тегін? Шаруамын, бар тірліктен бағалуын санаймын. Білімін ше? Орташа ғой, бірақ өзім жоғарыға балаймын. Ана тілін? Қазақша, қысылғанда орысша да, немісше де тағы бар. Қайда істедің? Мынау еңбек кітапшамнан танып ал. Оқымаған білімсіз демесең, бір басынан бар мамандық табылар. Міндеттісің бе әскерге? Міндеттімін. Біздің әлі жас кеуде, жауынгердің ұлымын ғой, жанын қиған Мәскеуге. Сөгіс алып көрдің бе? Мен ол жағынан періштеден дей алмаймын. Мен мүлде ойлы қырлы болады ғой мүлт кету. Ол өзі бір еншісі ғой, ердің дәрі ездің де. Шетелдерде болдың ба? Болғаным жоқ. Олар маған тұрғанда жоқ қол бұлғап. Өлсем болды, қалсам болды жайым, мен осы отырған орнымда. Мекен жайын? Мекен жайым жер менің, жерде жүрген ақын деген пендемін. Қалам қағаз уақыт бер тек аз ғана, мен өмірді жырлаушы келгенмін. Жалынды жырларын қалдырды. Оқырманды тәнті еткен Аққулар ұйықтағанда Райымбек, Монцерт атты дастандары бар. Қазіргі таңда ақынның сөзіне жазылған әндер эстрада төрінде шырқалып жүр. Құлақтан кіріп бойдалар әсем әнмен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар әсем әнмен тәтті күй деп абай атамыз айтқандай әнге кезек берейік. Әскеров Атамировтың орындауында жас қайың әні. Жапырақ жүрек жас қайың, жанымды айырбастайын. Сен адам бола бастасаң, мен қайың бола бастайын. Келісемісің жас қайың? Көрінер мүмкін кімгерсіз, өміріңді маған бір берші. Дүрбелең мына дүниені қайың көзімен бір көрші. Қайың боп менде бағайын, орманнан орным табайын. Беймәлім маған өмірге қайың көзіммен қарайын. Сен дағы жерден нәр алдың, мен дағы жерден нәр алдым. Біреуден сен де жаралдың, біреуден мен де жаралдым. Тілі жоқ жансыз қайыңсың, айырмашылығым адаммын. Сондықтан ұзақ жасарсың, құрдасы келер заманның. Мендегі бары бір жүрек, ол өлсе мәңгі кеткенім. Сендегі семсем мың жүрек, келгенде жасыл көктеммін. Тірілер қайта дүркіреп. Бар жоғы менде бір жүрек, беріпті жүрек сағанмын. Сондықтан ұзақ жасарсың, құрдасы келер заманның. Жапырақ жүрек жас
жармасып, бір жадан бірде қайын боп сүрейік өмір алмасып. Өмірге өмір жалғасып, аламыз жерге жармасып, бір жадан бірде қайын боп сүрейік өмір алмасып. Қазақтың қаза болса, қара көзден неге қан тамызбаймын. Жоқ дәрігер өлеңі, ерлік қызы Көркемай. Қажыдың ба байқұсым білмедім бе? Шайпау тиіп шаршатып кім көрінген? Уландың ба білмеймін, кілледің бе? Бар ақиқат бір дерттің жүрегімде, дәрігер арқалап жүремін бе? Сорлайтындай соншама кім едім мен? Неге аяныш атасың реңіңнен? Айтып өлтір, қайтесің бос ойланып, жүрек дерті өлімге бастайманып. Адасам ба өмірден жастай қалып, ет жүрегім кетеме тасқа айналып. Неге айтпайсың тұрғанша бос қойланып, пері соққан пендеде есі жарым, тамырымда тулайды есіл ағын. Бұл жүректі білмеймін несіне алдым, несі жоғын білмеймін несі барын. Қаным қайнап барады, қаным қайнап, бір амалтап дәрігер хәлімді ойлап, ала ұртқан ақынның қолын байлап. Әкетпесін ажал кеп өлімге айдап. Жоқ дәрігер, орнатпа басқа жүрек, басқа лүпіл жасама басқа леп. Қалай айтам бүлінген жүрегімді, білдірмей доқтыр алып тастады деп. Өңгері бөгей жүрек қайда барам? Өзгенің ғұмырын қалай пайдаланам? Сыйыңа рахмет, қайран адам, өзімнің жүрегімде қайда маған? Алмастырам, дедім-ау алмастырам, сірә менің жұлдызым жанбас бұдан. Өзімнің жүрегімді жерлеп келіп, өзгенің өмірін қалай жалғастырам? Тула жүрек, өкінем мен несіне? Туған жүрек әрине өлмесін бе? Жоқ дәрігер, қозғама дамылдасын, әрбір жүрек өзінің кеудесінде. Отан, отан, сен болмасаң не етерем? Мәңгілікке бақытсыз боп өтерем, өмірден бұл өксумен өтерем. Жалғыз мекен отаным деп тайға таңба басқандай жазып кеткен ойлары, бүгінгі болашақ ұрпақтың бәріне айтылған ақылы сүйет. Бұл сөздерді әрбір қазақ жүрегіне үкі етіп тақса артық етпейді. Ендеше ақынның отанына, туған жеріне, қазақ еліне арнаған өлеңдеріне кезек берелік. Апырмай туған жер-ай, апырмай туған жер-ай, теңдесер кім? Бұл жерде сен болмасаң келмес едім, кіндігімді байлаған қазығым-ай. Сен болмасаң бұл маңды көрмес едім, жат көзімен қарайды адамдарың, жақын тартыр құрбыны таба алмадым. Жас отаудың есігін ашып қалып, айлам құрып қайра жаба алмадым. Кел демеді, немесе кет демеді, несін маған білмеймін өкпеледі. Сені сүйген жүректі туған өлкем, сен өсілген біреулер жек көреді. Туған елім, көрмесем сағынамын, кетсем ізім өзіңнен табылады. Жасыра алмай ініңнің отауынан, ыстық маған атаның шаңырағы. Қазақ жерім, пай-пай келі неткен жер, батырлар дірілдеп өткен жер, тұлпарлар дірілдеп өткен жер, ғашықтар бір-бірін өпкен жер. Сарылып сал сері кеткен жер, басып искем топырағын, тағзым жасамай өтпеңдер. Мына өлке мұнаймақ болмаңда, құлшылық етемін тұрғанға, құлшылық етемін құмдарға, тағзым жасаймын қырларға. Шүкірлік етемін қашанда, осы бір отанда тұрғанға. Жазы бар жалынмен жандырған, қысы бар аязға қалдырған,
Көктемі балауса балдырған, ал көзі алпыр ақ қырман. Ақ тәннен ақ нөсер жаудырған, күреңнен жаңа алған тандырдан. Көлденен, көлбенен, көкжиек, қыранның қанатын талдырған. Қазақстан, жақсы аттандым демесем, сүйем десен, табынатын тәңірім ием десен, адам болып күн кешу қиын маған, арқа тұтып өзіңе сүйенбесем. Сен менің қанымдасың, жанымдасың, арымдасың, ұятым жанымдасың, саған деген махаббат дамылдасын, тек сенің топырағыңнан жаралғасын. Өзіңше түсің де керек, ісің де керек, сырым бар, саған айтар ішімде көп. Қомағай көзімді бір тойдыра алмай, қорқамын бәр осының түсінбе деп. Қазақстан, пай, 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 ардағым-ай, сен менің жалғанымсың жанғаныдай. Өзіңде өмір сүрген қандай бақыт, өлмейтін махаббатым арманым-ай. Отаным, мен оның түнін сем, күнін сем, ағымды өзен асқартау гүлін сем. Мен оның қасиетті тілін сем, мен оның құдіретті үнін сем. Бар жандығын семін қыбырлаған, бәрі маған отан деп сыбырлаған. Жаным менің кеудемді жарып шықта, бозторғайы боуының шырылдаған. Отан, отан бәрінен биік екен, мен оны мәңгілікке сүйіп өтем. Отанды сүймеуің де күйік екен, отанды сүйгенің де күйік екен. Елім, не сыйлайды, не береді келер күн. Не де болса тірі тұрсам көрермін. Желідегі құлынымын мен елдің, көгендегі қозысымын мен елдің. Не сыйласын, несін берсін ел маған, тұрса екен елім де аман, мен де аман. Таулар менің таусылмайтын бақытым, ал ырысым ұлан ғайыр кең далам. Не істемекпін алтын гауһар жақұтты, оларды іздеп өткізбеспін уақытты. Дәнеңе де сыйламасын келер күн, әрі қарай көрермін. Поэзия адам жанын тебіренткен, айтылмай айтын өктем рухтың бейнесі. Мұқағали ақын өзі де поэзияға арнап қаламынан жыр төккен. 10 сынып оқушысы Мұхамедова Дильназ. Поэзия. Поэзия, поэзия, менімен егізбедің. Сен мені сезесің бе? Неге істедің? Ала ұртқан таңдардан сен істедім. Қара ұтқан таулардан сен істедім. Сен істедім кездескен адамдардан, бұлақтардан, бақтардан, алаулардан, шырақтардан, оттардан, жалаулардан. Сен істедім жоғалған замандардан. Сен істедім досымнан, қасымнан да, ақша бұлттан істедім жасымнан да. Сен бедедім ақ нөсер ашылғанда, қызыл жасыл шұғыла шашылғанда, көкжиекпен көкжиек қосылғанда, махаббаттан істедім сағыныштан, арманымнан істедім алып ұшқан, сәттерімнен істедім жаңылысқан. Сен істедім жадырау жабығыстан. Сен істедім зеңбірек күрсілінен, күннен, түннен, гүлдердің бүршігінен, қуаныштан, түршігу күрсінуден, жүректердің іздедім дүрсілінен. Сен істедім сезімге у шараптан да, минуттан да, істедім сағаттан да. Сен істедім іздеймін, тағат бар ма? Сені маған егіз қып жаратқан ба? Оқушысы Баймырзаев Юнус. Дос болам десең. Дос болам десең, досыңды сыйла, қымбаттым. Досына сонда досымен ғана қымбатпын.
Дос болам десең, мендегі доспен достасқын, сендегі доспен дос болып сонда тұрмақпын. Досың көп пе? Апырау неткен жақсы едің. Досым аз менің, досым-ау мен тапшимын. Достарың менен достастыр мені асылым, достастыр мені, болайын құлың ақ сенің. Достыққа жүрмін құмартып, өлгелі жүрмін өз-өзіме мін артып. Жауыздың барып жанына уәзір болғаннан, достардың барып ауласына өлген мын артық. Досым, саған сенемін, сені бөтем, жолы бөтен демеймін, жөні бөтен. Достық деген адамның көргі екен, достық деген ақылдың серігі екен. Қыран күлкі, тамаша, бәрі осында, отырмын думан тойдың арасында. Береке бойдан асып жатқанымен, олқытыр көңілім менің анасын бар. Ұйытқып жатыр көңілде құйын дауыл, неге сен келе алмадың жиынға бұл? Жыраққа жалғыз мені жібермеші, жанына жаманшылық бұйырмағыр. Әне жұрт өзді-өзімен сөйлеседі, өзімсіп ей деседі, өй деседі. Шіркіндер ай даурығып тыңдар емес, есіме ап тост көтерсем кейде сені. Сенсіз көңіл қашанда хош тұрған ба, сенсіз думан қызықсыз бос қырманда. Әсіре ойнап қайтемін, әсіре күліп, сенің орнын құлазғып бос тұрғанда. Махаббат сүйіспеншілік тақырыбына соқпай кететін ақын жоқ. Өйткені махаббат мәселесі бұл мәңгілік тақырып. Яйша, махаббат әлемі Мұқағалидай жырлаған адам жоқ шығар. Мұқағали ақынымыздың махаббат диалогы біздің нұсқамызда қарсы алыңыздар. Құс болып ұшып жоғалсам, не етер едің? Сен іздеумен мәңгілік өтер едім. Отқа түсіп өртенсем, не етер едің? Күл боп бірге соңынан кетер едім. Бұл бұрасам, сағымдай не етер едің? Жел боп қуып, ақыры жетер едім. Қайға келсем, басыңа не етер едің? Қойшы сәулем, бәрін де көтеремін. Міне, бүгінгі кешке қатысқан тыңдарман қауым Мұқағалидың сырлы, әуенді, мұңды жырларына қанық болдыңыздар деп ойлаймыз. Жылдар түзіліп өткен сайын Мұқағали ақынның бейнесі тұлғалана, биіктей түседі. Оның рухани қазынасын ұлт игілігіне асыратын 21 ғасыр жастары сендерсіңдер. Ғасыр ақыны атанған Мұқағали жырлары жылдан жылға, ғасырдан ғасырға жалғаса бермек. Мұқағали мәңгілік өмір. Сонымен ақиық ақынға арналған бүгін менің туған күнім ой бәлей атты әдеби композициялы кешіміз аяқталды. Ендігі кездескенше аман сау болыңыздар. Қазақ тілі мен әдебиет
пәні 10 күндігін ашық деп жариялаймыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай.